Жапония жылын ауруларын емдейтін тірек қимыл құралын ойлап тапты. Науқастың үсіне кигізілетін жабдық оның жүріп тұруын едәуір жеңілдетеді. Тілшіміз инновациялық құралдың авторымен кездесіп, оның артықшылықтарын біліп қайтты. Цукуба университетінің профессоры Йоши-Юки Санкай Жапонияның 50 дәулетті тұрғынның бірі. Бүкіл саналы ғұмырын құлтемір жасауға арнаған маман өзінің миллиардтық табысына қарамастан әлі де сүйіктісімен айналысып жүр. Профессор оннан аса халықаралы марапат пен сыйлыққа ие болған. Бәрінен бұрын өнертапқыш кез келген мүгедек жанның қозғалуына көмектесетін құрал жасап шығаруды армандайды. Біздің құралдарымызды Паркинсон дертіне шалдыққан адамдар қолданалады. Бұл омыртқаға түсетін салмақты азайтады. Яғни жүріп тұруы, қозғалысы жеңілдейді. Мұндай құлтемірдің негізі алғаш рет 20 жыл бұрын жасалған. Алайда медициналық құрал ретінде ғалымның туған жерінде емес, Германия мен Швецияда тұңғыш рет қолданылды. Ал Жапонияның денсаулық сақтау министрлігі тірек қимыл құралының саудасына тек өткен жылы рұқсат берді. Бағасы удай болғандықтан инновациялық құралды науқастар емхана арқылы ғана жалға ала алады. Бірақ оның өзі науқастардың қалтасына едәуір салмақ түсіреді. Күніне 140 мың иен, 1000 доллардан асады. Сондықтан туынды авторы құралдың жал құнын сақтандыруға кіретін медициналық қызмет тізіміне кіргізуге күш салып жүр. Қазір құралды әзірлеу құнының өзі өте қымбат. Сондықтан жабдықты жалға беріп жатырмыз. Бұл құралдарымызды ұзақ мерзімде қолдануға мүмкіндік беретін бірден бір жол. Ғалымның бұл инновациялық құралының әр бөлшектерін ауыр көтеруге, соның ішіне кез келген апат кезінде құтқару жұмыстарында қолдануға болады. Профессор мұндай қарқынмен жалғастырсақ, адамзаттың жер бетіндегі ғұмырын ұзартатын туынды ойлап табатын күн алыс емес дейді. Ернат Қашқанов, Айгерім Оразалиева, 24 KZ, Жапония.